Семей қаласындағы Абай мемлекеттік қорық-мұражайында елбасы руханият тірегі атты көрме ашылды. Құнды заттардың қатарында Иран елінің бұрынғы президенті Хашими Рафсанджани сыйлаған Абай портреті қырғыз суретшілерінің туындысы, елбасының портреті аталмыш мерейтой аясында мұражайға табыс етілді. Сондай-ақ дүние жүзіне қазақты Абайды танытқан дүбірлі тойда президент Абай шыңында тілек жазып, қолын қойып Абай энциклопедиясының ең алғашқы данасын мұражайға тарту еткен екен. Мұражай қызметке лерінің басты қонды жәдігеріміз зерде кітабы дейді. Бұған көптеген танымал тұлғалар өз қолтаңбаларын қалдырған. Бұл зерде кітабы Абайдың 150 жылдығы қарсаңында арнайы тапсырыспен жасалған болатын. Осы кітапта ең алғаш қолтаңба қалдырған елбасы еді. Бұл қолтаңба қалдыру сәті 1995 жылы Абайдың 150 жылдығы кезінде Абай Шәкәрім кесенесі ашылған сәтте жазылған еді.